дәрі дәрмек -дәр тапшылығы болмайды бірақ кей пысықайлардың жұмысқа әрекеттерінен оның бағасы шарықтап кетпесе болғаны елімізде заңсыз айналымнан он миллионнан астам бума дәр дәрмек пен медбұйым тәркіленді олардың жалпы 230 миллион теңгеден асады Фармсаладағы бұлықтарды былықтарды құқық қорғау органдары әшкереледі мыңға жуық препарат құнын бірнеше есе қымбатқа сатқан мысалы батыс қазақстан облысында альбидол бекітілген екі мың үш жүз теңгенің орнына бес мың сатылған сондай ақ лицензиялары мен сертификаттары жоқ медициналық бұйымдарды сату үш жүзден астам дерегі тіркелді осыған орай мың екі жүздей адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды үш іс бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде ал денсаулық сақтау министрлігі болса дәрі дәрмектердің бөлшек саудадағы шекті бағасын қою үшін олардың тізімін толықтырып жатыр